Сәлем, достар! Бізде бар арнасына қош келдіңіздер. Сіздермен бірге, достар, мен Айша және де менің бүгінгі құрметті қонағым Амина Лайк каналы. Амина Лайк, қош келдің! Және де біз қазір Амина Лайк екеуміз бірге жаңа челлендж түсіретін боламыз. Мен, достар, Амина Лайктың каналын сіздерге всегда сообществода предлагать етемін, ұсынамын. Сіздер Амина Лайкты білесіздер деген ойдамын. Және де енді қазір біз екеуміз бірге осындай күшті челлендж түсіретін боламыз. Аминаның каналы описанияда, біз сол каналда басқаша, тура осы челлендждің басқашасын түсірдік. Қазір біз мына жерде көкөністермен тамақтанамыз, ал Амина Лайктың каналында біз тәттілермен қоректендік. Неміз. Иә, қоректенеміз. Сондықтан да сіздер ссылканы басып, қарап, міндетті түрде лайк басып Амина Лайктың каналына және де подписаться етуді ұмытпаңыздар. Олай болса, достар, біз бастаймыз. Достар, қараңыздар, біз қазір осындай заттармен Амина Лайк каналы екеуміз қоректенетін боламыз. Бірінші міне. Бірінші бізде авокадо. Авокадо. Міне. Және де осындай редко, негізі мен бұны вообще жеп көрген жоқпын және де мен бұны бірінші рет көріп тұрмын, бірақ мамам оны салатқа қосады, бірақ мен оны әлі жемедім. Ал енді бізде 10 000 теңге. Менің сторында, значит, мен оны аламын. Сенде 5000. Онда сен пияз жейсің. Менде міне 5000. Негізі мына ақшалар, олар бонус. Егер осыған түссе, онда біз еш нәрсе жемейміз, просто тірі қаламыз. Келесі. Келесі менде свекла. Свекла. Піспеген свекла. Сен жеп көрдің бе? Мен тоже. Қазір енді кімге түседі, сол жеп көруге тура келеді. Жоқ, сен жейсің. Түш. Ой, енді келесі капуста, бірақ мен капустаны, ну, нормально, капуста жеген нормально, чем пияз. Сондықтан да мен капустаны таңдаймын, сен пияз жей бер. Енді Пияз жейсің. Енді А, енді мен пияз. Фу, пияз. Сен жейсің оны. Все, сен жейсің. Точно сен жейсің. Мен пиязды прям жек көремін, ужас. Сен жоқ көресің сен. Қазір көреміз. Және де келесі сәбіз. Сәбіз ол почти бәріміз жейміз және де менің ойымша, почти барлығы жақсы көреді. Және де ең күштісі, менің ойымша, мен оны қатты жақсы көремін, ол лимон. Бірақ білмеймін, Амина жақсы көреді ме, жақсы көрмейді ме, бірақ мен қатты жақсы көремін. Надеюсь, маған лимон түседі, капуста түседі және де ақшалар түседі. Жоқ. Ал сен қалған жей бер. Жоқ. Олай болса, Жоқ, мен оны жеймін. Барабанды бірінші айналдырады, соны қазір біз сулифа арқылы шешетін боламыз Амина екеуміз. Сулиф. Екеуміз де қайшы. Сулифа. Мен Мен жеңдім. Амина жеңді, сондықтан да Амина бірінші барабанды айналдырады. Егер сен тірі қалсаң, онда ойнайық. Жақсы. Айттым ғой сен. Приятного аппетита. Мына жерге қарап жүр. Серьезно? Уже жылап отыр. Ей, түссе? Түседім. Маған повезло. Амина, сен уже жеңілдің, походу. Енді мен, ну, мен уже қорықпаймын даже. Ой. Нет, нет. Лимон. Маған бүгін өте қатты повезло. Мен лимонды қатты жақсы көремін. Мына жерде дәні жоқ. Жеш, жеш. Ал енді менің кезегім. Маған ұнап жатыр пока что. Өте қатты ұнап жатыр. Маған капуста түссе. Жеу керексің. Пияз жесің ғой. Блин, авокадо. Авокадо. Ну, авокадо мына жерде. Мен әлі жеп көрмедім. Вкусно? Вкусно. Очень вкусно. Зачем мне соревноваться? Блин. Первый раз вкусую, это вкусно. Ладно, енді сенің кезегің. Эх, мен авокадо жегім келген. Ну ладно. Блин, даже түсші, пожалуйста. Свекла. Свекла же. Свекла. Еш нәрсемен иісі вообще жоқ, короче. Давай. Бірақ менің қазір аузым бәрі қып-қызыл болды. Соны білемейді. Вкусно. Не, кровь. Нормально. Бірақ дәмді емес. Лимоннан кейін, наверное. Давай, мен сені кетемін. Пожалуйста, деньги. Ақша емес. Yes, ақша. Yes, ақша. Маған 5000 теңге түсті, енді сенің кезегің. Тірі қалды, сондықтан да дальше мен. Да, сен. Маған сосын 10 000 теңге түседі. Сәбіз, капуста төртеу ғана қалды. Менде 10 000 теңге. Неге сенде 10 000 теңге? Мен оны аламын. Эй! Оны давай. Нет, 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 все, нормально, нормально, нормально. Екеуміз де, походу, тірі қалдық, енді дальше. Давай, Амина, енді сен кезегің. Болды, уже бонустар бітті. Тек қана ужас. Хотя. Обратно. Капуста! Как? Шөп? Вкусно. Шөп? Вкусно, очень вкусно. Шөп? Вкусно. Дәмі шөпке, наверное, ұқсайды. Иә? Иә? Сен шөп жедің, то есть. Енді менің кезегім. Мен мынаны вообще жегім келіп тұрған. Лучше сәбізбен құтыла саламын. Надеюсь, сен мынаны жейсің. Всё. Егер мына жерге түссе, онда мен сәбізді жеймін, мына жерге түссе, онда мынаны жеймін. Oh my God. Oh my God. Мына жерге түстім, сондықтан да мен мынаны жеуім керек болады. Енді же. Не болсын, енді же ғой. Мен капустаны жедім ғой, енді сен пиязды же. Ой. Редко все. Мен мынаны жеп көрмедім, сондықтан да бірінші рет жеймін. Жем. Жеймін. Жем. Қазір тығып қоямын. Еш нәрсенің дәмі, ой, иісі жоқ. Как будто темір. Как будто Реально, как будто темір. Жем. Ну ладно, бұл темірге ұқсамайды, басқа нәрсеге ұқсайды. Ащы и жаман. Сондықтан да Амина Морковь. Эй! Сәбізді жейді Амина. Фу, мынау ашты. Вкусно. Ну, я знаю. Мне повезло. Все, мне повезло. Так, Амина, давай. Амина, давай енді көрейік, кім не жеді. Давай, сен бірінші баста. Менде төрт штук, сенде үш штук, значит, мен победил. Жоқ, сенде бес штук. Тебе қара: пияз, авокадо, капуста, Енді мен сәбіз. аны жеймін ба? Ну, жеп көр. Мен жегім келіп тұр, давай жеп көреміз бірге. Ал менде төрт ақ зат. Ол лимон, Жоқ, мен, қызылша. Мен жеңдім. Мен. Редко. Және де Мен жеңдім. он Мен теңге. жеңдім. Жоқ, қара, сенде дұрыс. Сенде бесеу, ал менде төртеу. Зато менде, ал сенде Жоқ. и менде. Қара, 10 000, 10 000 көп па или 5000 көп па? 10 000 көп па или 5000 көп па? Зато мен пияз жедім. Ну сен оны вообще-то тістемедің до конца, қара. Мен тістедім. Қара, ал мен Еще лимон мен жедім. авокадо жедім. И мен оны до конца жедім. А мен авокадо жедім. Ну, авокадо, наоборот, дәмді. Сен айттың, капуста дәмді, сәбіз дәмді. Менде Ал еще менде ашты. капуста. Короче, Амина, давай кім жеңгенін біз емес, подписчиктеріміз анықтайды. Сондықтан да, достар, сіздер жазып кетіңіздер. Сіздердің ойларыңызша, кім жеңді? Мен, Мен Мегаға кеттім. мен әлде Амина Лайк? Ну, Амина, менің ойымша, жеңілді, себебі менде Мен Мегаға кеттім. 10 000 теңге, ал Аминада 5000 теңге болды. 10 000, 5000-нан однозначно өте көп. Сондықтан да, негізі Аминаның саны көп жеген, төртеу, ал менде үштеу. Бірақ мен оған кінәлі емеспін, себебі Амина бірінші бастады. Сондықтан да мен жеңдім. Достар, олай болса, біздің видеомыз аяқталды. Сіздер міндетті түрде комментарияға кім жеңгенін жазып кетіңіздер. Енді менің видеом аяқталды, сондықтан да дәл қазір описаниядағы ссылкаға өтіп, Аминаның каналына подписаться етіп, ол міндетті түрде, және қоңыраушаны жаңа видеоларды өткізіп алмау үшін басып кетіңіздер. Амина Лайкта менің видеомнан кейін сразу екеуміз түсірген, тәттілермен түсірген жаңа видео шығады. Сондықтан да бұл жерде біз мынандай заттарды жемейміз. Невкусный заттарды жемейміз. Тек қана күшті дәмді заттарды, Конфеттерді жейміз. конфеттермен түсіреміз. Сондықтан да сіздер, достар, пожалуйста, лайк басып, подписаться етуді ұмытпаңыздар. Ал мен- Міндетті түрде ссылкаға өтіңіздер. Ал мен Мегаға кеттім. Сау бол.